Жамбыл облысында 250 мыңға тарта тұрғын сақтандырылмаған и санатындағыларды айтпағанда тұрақты жұмысы бар тұлғалардың өздері медициналық сақтандырудан тыс қалған. Бас ауырып балтыры сыздай қалса, бұл ара кімнің көбегіне жүгінбек? Онсыз да қызмет сапасына көңілі тола бермейтін салада неге осы уақыттағы жұмыс оңбай тұр? Сауалға жауап сан алуан, жауаптылар болса тиісті шаруалар атқарылуда деп әлек. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандырудағы мәселелер бүгін аппарат мәжілісінде талқыға түсті. Әріптесі Майгөз Тілеуханқызы тарқатып айтады. Жамбылда 256 мың тұрғын сақтандырылмаған күйінде қалып отыр. Бұл азаматтардың басым бөлігі еңбекке қабілетті, бірақ жұмыс істемейтін, өзін-өзі жұмыспен қамтыған немесе жұмыссыз тұлғалар. Олардың ішінде 33 мыңнан аса адам тіркелген халықтың тізімінде жоқ. 26437 адам облыстың өзге аймақтарында тіркелген және 6810 азамат РПН-де мүлдем жоқ екенін атап өткім келеді. Осы көрсеткіштің өзі аймақтар арасындағы біздің көрсеткішіміз айтарлықтай төмендетіп отыр. Ал жарна төлеуден бас тартқандардың барлығына ортақ себеп жұмыссыздық. Ауылдағылардың көбінде тұрақты табысы жоқ. Ресми жұмыспен қамтылмағандардың мәселесі әзірге шешілмеген. Елді мекендердегі халықтың әл-ауқатының төмендігі де міндетті сақтандыруды төлей алмауына себеп. Ауыл аралау барысында анықталады, барлық санат біз жұмыссызбыз деп айтады. Олардың цифрасын жұмыспен қамту орталығымен біз салыстыратын болсақ, олардың цифрасында біз анықтаған цифра сәйкес келмейді. Осы мәселе бойынша әр ауданның жергілікті мансап орталықтары түсіндірме беріп, жұмыссыз тұлғалардың барлығы жұмыссыз мәртебесімен тіркеуге алынатын болса, жұмыссыздық деңгейі өсіп кету қаупі бар деген бізге мәлімет айтылады. Тұрақты жұмысы бола тұра сақтандыру төлемдері жасалмағандар да баршылық екен. Атап айтқанда мектеп, балабақша, ішкі істер бөлімдерінен 4161 адам сақтандырылмағандар санатында, сөйтсе есеп бөлімдері дұрыс аударым жасамаған екен. 2023 жылы ұзақ мерзімде еңбек демалысына шыққан жұмыс өтілі бір жылдан кем емес. Алайда сақтандыру мәртебесін жоғалтқан қызметкерлер сақтандыру мәртебесі берілді. У нас по области это было 7363 человек, которым был дан единовременно статус застрахован, наемные работники, потерявшие статус из-за длительных отпусков, это именно работники сферы образования, преподаватели. По республике это было более 190 тысяч человек. Бейресми жұмыс атқаратын және жұмыссыз азаматтарға жаңа жұмыс орындарын ұсыну жұмыстары жандандырылып, облыс бойынша мемлекеттік кіріс департаменті еңбек инспекциясымен бірігіп, медициналық сақтандыру бойынша берешегі бар мекемелердің тізімі нақтылансын, төленбеген кезеңдер үшін түсіндіру жұмыстарын жүргізіліп, заң талабына сәйкес төлемдер өндіруін қамтамасыз етілсін. Жұмыс баяу болып жүріп жатқан бағыттардың бәрін өздеріңіз қатысып жандандырыңыздар. Нәтиже күтетін боламыз. Мәмс туралы заңға сәйкес сақтандырылған мәртебесін алу үшін азаматтың 12 айға төлемі болуы тиіс, ал жарнасы жоқтардың жағдайы қиын. Ішінара болмаса медициналық мекемелердің көмегіне жүгіне алмайды. Сондықтан сақтандырылмаған азаматтарды мәмс жүйесіне тарту үшін аянып жатқанымыз жоқ, дейді жауаптылар. Айгүл Тілеуханқызы, Асылжан Шымкент, Айқын Ақпарат.